Алланың кереметіне ант саналар болсын. Дәріханаға кірген кішкене ғана бала, ылтымас маған ғажайыбат деген дәріңізден беріңізші. Бұл сөздерді айтып жатқан кішкенте ғана қызға қарап, дәрі сатушы аң-таң болып қалды. Неге бұлай деп жатсың деді. Сол кезде менің кішкене інім бар. Ол қатты науқастанып қалды. Анама айттым, оны қалай емдесек болады. Анам есе маған үн қатты. Оны тек қана Алланың ғажайыбаты емдей алады. Ал әкемде есе бұны сатып алу үшін ешқандай да қаражат жоқ. Ал менде аз ғана болса да жинап қойған ақшам бар еді. Апа, ылтымас, Алланың кереметі деген дәріңізде маған беріңізші. Бала осылайша жалынатын еді. Ал дәрігер есе, қызым, бұндай дәрі жоқ, бұндай дәрі бізде сатылмайды деді. Қыз есе жалынып тұрып алды. Ылтымас, беріңіз, бүгін ақшам жетпесе ертең және қосып алып келіп беремін. Менің інімді құтқару үшін бұл дәрі өте маған қажет деді. Сол ортада аурухана, дәріхананың есігі ашылып, әлгі бір кісі кіріп келді. Ол кісі қыздың соңғы сөздерін естіп қалған болатын. Ол адам, сен қандай Алланың кереметін сұрап жатырсың деді. Кішкене қыз болса, маған Алланың кереметі деген дәрі керек. Менің інім ауырып жатыр. Сол үшін бұл дәріні оған іштіремін. Інім операция столында жатыр. Ол қатты ауырып, науқастанып жатыр. Әкем мен анам есе оны тек қана Алланың кереметі құтқара алады деді. Әлгі кісі қызға қарап, сенің қанша ақшаң бар? Қыз болса, менің 11 рупиям ғанам бар. Бұл ақшаң жетеді, алайда сен ініңді маған көрсетуің керек деді әлгі кісі. Бұл ирандық атақты ауру емдеуші дәрігер Ашрафи еді. Және ол баланы көрді де, әлгі доктор ол баланы көріп операция столына жатқызып операция қылды. Операциядан бала орнынан тұрып жымия күлді. Сол кезде анасы, сіздің арқаңызда болды, бәрі сіздің ғажайыбатыңыз деп үн қатты. Сол кезде доктор үнсіздікпен оған былай деп жауап берді. Жоқ, бұл менің ешқандай да ғажайыбатым емес. Бұл кішкентай қыздың тілеген Алладан сұранған ниетінің арқасында болған ғажайыбат. Ана көзіне жас алып, рахметтерін айтып, мыңнан бір алғысын айтты. Және де оған ақшалай қаржысын қалай төлейтінін түсіндірді. Әлде доктор есе, бұл өте қымбат операция, бірақ бұның төлемі әлде қашан алдын төлеп болынған деді. Бұл сөздерді естіген ана мыңнан бір алғысын айтты. Аузына түскен алғашқы сөзі рахмет деген сөз болды. Бұл доктор арқылы көрсеткен Алланың және бір кереметі десеңіз тіл жас.